Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қадірменді көрермен қауым. Сіздер өнегелі өмір бағдарламасын көріп отырсыздар. Біз бүгін өткен аптадағы тақырыпты жалғастырамыз. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның тайпаларға және жекелеген адамдарға исламды уағыздау турасында. Абу Зар әл-Ғифари қалай исламды қабылдады? Абу Зар Ясрибтің шетінде орналасқан елді мекендердің бірінде тұратын. Суайд ибн Самит пен Яс ибн Муғаз арқылы Меккеде бір кісінің пайғамбар етіп жіберілгені туралы хабар тарағанда, бұл хабар Абу Зардың құлағына да жетіп, оның исламды қабылдауына осы түрткі болса керек. Имам Аль-Бухари ибн Аббастан жеткізген хадисте Абу Зар: «Мен Ғифар руының бір кісі едім. Бізге Меккеде өзін пайғамбармын деп айтып жүрген бір кісінің шыққан туралы хабар жетті. Сонда мен бауырыма, сен сол кісіге барып, сөйлесіп, маған оның хабарын алып кел деп тапсырдым. Бауырым барып, онымен жолығып, сосын қайтып келді. Мен не хабар әкелдің деп сұрадым. Алла мен ант етейін, мен жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтарып жүрген кісіні көрдім деді. Оған, мені хабарыңмен қанағаттандыра алмадың дедім де, қолыма су құйылған шанаш пен асатаяқ алып, сосын Меккеге келдім. Мен пайғамбарды саллаллаһу алейхи ва саллям танымайтынмын және ол туралы ешкімнен сұрағым келмеді. Сөйтіп Зәмзәм суынан ішіп мешітте болып жүрдім. Бірде қасымнан Әли өтіп бара жатып, жат жерлік кісі тәріздісің ғой деді. Мен иә дедім. Онда үйге жүр деді. Мен онымен бірге бардым. Ол күні Әли менен ештеңе сұрамады. Мен де одан ештеңе сұрамадым да, ештеңе айтпадым да. Таң атқан соң пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям туралы сұрастырмақ ниетте ертемен мешітке келдім. Бірақ маған ол туралы әлдене айтып берер ешкім болмады. Сол арада тағы да Али қасымнан өтіп, сен әлі қайда түсеріңді білмей жүрсің бе деді. Жоқ дедім. Ол менімен жүрдетті, не шаруаң бар? Бұл қалаға не үшін келдің деп сұрады. Мен оған ешкімге тіс шармасаң айтамын дедім. Әлбетте солай етемін деді. Оған бізге осы жерде өзін пайғамбармын деп жүрген бір кісінің шыққан туралы хабар жетті. Бауырымды өнімен сөйлесу үшін жіберген едім, ол қайтып келгенде әкелген хабармен мені қанағаттандыра алмады. Сондықтан онымен өзім жолығуды қаладым деп айттым дейді. Али оған, арасында сен дұрыс естігенсің. Мен оған бара жатырмын. Сен соңымнан ілесе бер. Мен қайда кірсем, сонда кір. Егер саған қауіп төндіретін біреуді көрсем, кебісімді түзегендей болып дуалға барып тұрамын. Сол кезде сен тоқтамай өтіп кет депті. Сөйтіп Али жолға түсті. Мен оған ілесіп жүрдім. Сонымен ол бір үйге кірді. Мен де онымен бірге пайғамбардың саллаллаһу алейхи ва саллям алдына кіріп, оған маған исламды баяндап бер дедім. Ол баяндап берді де, мен сол жерде исламды қабылдадым. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям маған: "Эй Абу Зар, бұл істі құпия ұстап, өз еліңе қайтты, біздің бас көтергеніміз жайлы хабар алған кезіңде кел" деді. Сонда мен сені ақиқатпен жіберген Алламен ант етейін, бұл жайлы олардың ортасында айқайлап айтамын дедім дейді. Сөйтіп Абу Зар қағбаға келеді. Ол жерде бірнеше құрайыштық отыр екен. Абу Зар: "Эй құрайыш қауымы, шын мәнінде мен Алладан басқа ешбір құдай жоқтығына куәлік беремін және Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екеніне куәлік беремін" дейді. Абу Зар мұны естіген олар: "Мына діннен безгенге жабылыңдар" деді де орындарынан өре түрегеліп өлімші болып таяқ жедім. Сол кезде Аббас келіп мені қорғаштап үстіме жатып алды. Сосын оларға бұрылып: "Сорын құрғырлар, Ғифар тайпасының жері арқылы өтіп сауда жасап жүгендеріңе Ғифардың кісісін өлтірмексіңдер ме" деген соң ғана олар мені жайыма қалдырды. Ертесіне таңертең қайта келіп кешегі айтқан сөзімді айттым. Олар тағы да: "Мына діннен безгенге жабылыңдар" деді де маған кеше істегендерін істеді. Сол кезде тағы да Аббас келіп қорғаштап үстіме жатып алды және кешегі айтқан сөзін айтты дейді. Енді Туфайл ибн Амр ад-Даусидің исламның қабылдауы турасында. Туфайл ақындығымен танылған, абыройлы, ақылды, Даус тайпасына басшылық ететін кісі еді. Оның тайпасының Йеменнің өңірлерінде дербес билік жүргізетін, немесе бір патшаға тәуелді әмірлігі болатын. Пайғамбарлықтың 11-ші жылы Туфайл Меккеге келгенде, Меккенің тұрғындары оны қала сыртында күтіп алып, барынша жақсы қарсы алып,
мейлінше құрметпен ілтипат көрсетіп, «Эй, Туфайл, сен біздің қаламызға арамызда бір адам пайда болғанда келдің. Оның сөздерін тыңдағанымнан кейін өз-өзіме анам менен айырылсын, Алламен ант етейін, мен саналы, ақын адаммын, жақсыны жаманнан айыраламын. Ендеше бұл адамның сөздерін тыңдауыма не кедергі бар? Егер оның сөздері жақсы болса, қабылдаймын, ал егер жаман болса, бас тартамын», дедім. Сөйтіп, сол жерде ол үйіне қайтқанша тұрдым да, үйіне қайтқан кезінде оның соңынан еріп отырдым. Ол үйіне барып кірді. Мен оның алдына кіріп, оған өзім келген кездегі әңгімені, адамдардың мені өзінен қорқытқанын және құлақтарымды мақтамен бекітіп алсам да, оның сөздерінің кейбірін тыңдағанымды түгел баяндадым да, маған өзіңнің ісің жайлы айтып берші, дедім. Ол маған ислам жайлы айтып берді және Құран аяттарын оқыды. Алламен ант етейін, осы уақытқа дейін одан көркем, оншалықты ғажайып, одан тура сөздерді естіген емеспін. Содан мен исламды қабылдап, Алладан өзге ешбір құдай жоқтығына және Мұхаммед пайғамбар оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік бердім. Содан кейін оған менің тайпаластарым маған бағынады. Мен еліме оралғанымнан соң оларды исламға шақырамын. Сен Аллаға маған бір белгі беруін сұрап дұға етші, дедім. Ол Аллаға осыны сұрап дұға етті, дейді. Туфайл ибн Амр еліне оралып, тайпаластарына жақындағанда пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уассалам Алладан оған бір белгі беруін сұрап жасаған дұғасы қабыл болып, Алла Туфайлдың жүзіне шамшырақтай жарық шыққан нұр беріп қойды. Туфайл ибн Амр: «Уа Алла, жүзіме емес, мен адамдардың мұның түрі бұзылған деп айтуларынан қорқамын», дейді. Сонда нұр оның қамшысына ауысады. Туфайл үйіне келген соң, исламға алдымен өзінің отбасы мүшелерін, әкесі мен әйелін шақырады және екеуі де исламды қабылдайды. Бірақ оның тайпаластары исламды қабылдауға асыға қойған жоқ. Алайда Туфайл оларға Алланың дінін уағыздауын еш тоқтатпады. Ақыры ол тайпаластарынан 70 немесе 80 отбасымен Хандақ шайқасынан кейін Мадинаға қоныс аударды. Туфайл ислам үшін көркем сынақтарды басынан өткеріп, Ямама соғысында шахид өлімімен мерт болды. Қымбатты көрермен қауым, бүгінгі хабарымыздың уақыты өз мәресіне келіп жетті. Келесі хабарларда иншалла осы тақырыпты жалғастыратын боламыз. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.